Армысыздар менің құрметті көрермендерім, Сәуленің әңгімелері атты жаңадан ашылған қазақ каналын қолдаңыздар. Мен сіздерге қызықты оқиғалар желісімен аудио әңгімелер ұсынамын. Менің арнама жазылып, лайк басып, жақсы пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Қызғаншақтық ауру. Мен де кеше ғана басқа қатар құрбыларымдай тұлымшағым желбіреп өскен әке-шешемнің аяулы қызы едім. Қазір айтуға аузым бармайды. Ауру әйелмін. Иә, бәрі мені солай атайды және мүсіркей қарайды. Қазақ басқа түссе баспақшыл дейді ғой, кешегі сүйіп қосылған жарыма да масыл болдым. Адалымнан аттаған ақбос ағамда бақытты ғұмыр кешем деген арманым адырам қалды. Бәрін басынан бастайыншы. Ата-анамның қолынан ұзатылып, сүйіктімнің үйіне оң аяғыммен аттап басқанымда менен асқан бақытты жан болмаған шығар. Ауылдағы жағдайы жақсы саналатын білдей бір отбасының қара шаңырағына ие болып қалатын кенже ұлдарының кенже келіні мен едім. Ата-енеме тіке қарамай, алдынан кесе көлденең өткен кезім де болмаған сияқты. Тек өзімнің еркелігімнен бе, әлде күйеуімнің есірлігінен бе сөз таласып қабақ түйетін болдық. Мен жиын тойға сәнденіп барғанды қалаймын, ал ол ананы ки, мынаны шеш деп ақыл айтатын. Қызғанғаннан болар, бетіме жаққан бояуға дейін мән беретін. Содан кейін қайтып келген соң менің жүріс-тұрысымды саралап, тізбектеп отырып баяндап бергенде алғашында таң қалатынмын. Менің қателігім сол, оның баяғы мен білетін жігіттің қатты өзгерген мүлдем байқамағаным еді. Көңілді жүргенді жаным сүйетін енем ғана сезіп түсінген болар. Онымен ілесіп баратын жиын тойға еш қорқынышсыз барып, әнімді айтып, биімді билеп қайтатынмын. Ал құрбы-құрдастардың шақырған жеріне барудан қашатын болғанмын. Ендеше біреумен билеп қойсам бітті. Сол таяқ жейтін болдым. Келе сала таяқтаудың сан түрлі тәсілін ойлап табатын болды. Ән айтқың келіп тұрма, ал айт деп түнімен тыр жалаңаш тұрғызып қойып, өзі төсекте шалқадан түсіп ұйықтайтын. Кел, билейсің бе деп қолымды қайырып шаштан тартып сүйрегенде жаным көзіме көрініп, дыбысымды шығармай жылайтынмын. Бірде енем көгерген тұстарымды байқап қойып, баласына ақыл айтқандай болды. Бірақ екеуміздің тыныш өмірімізге көпке созылмады. Дүниеге қызымды әкелген соң баяғы әуен қайта басталды. Қызымыз бірге толып, ата-әжесі үлкен той берді. Сол күні тойға жиналғандар маған ән айт деп қолқа салды. 2 жылдан бері еш жаққа шықпағаным, ән салмақ түгілі көпшілік ортаға көп шықпағанымды, соның арқасында тыныш өмір сүргенімді сол кезде түсіндім. Гаухартас киносындағыдай менің күйеуім де ән салғанымды жақтырмайды. Деп кімге айтамын? Сасқанымнан күйеуіме қарадым, ал ол ештеңе деместен сыртқа сытылып шығып кеткен. Жақтырмай тұрғанын сезсем де, менің де бір батырлығым ұстап асабадан микрофонды сұрап алдым. Содан соң құрдастарымның ортасында бір шарықтап биледім де, әйтеуір көңілімді бір көтердім. Не болса ол болсын деген ерегіс пе, білмедім, өзімді сондай еркін ұстадым. Сол той менің ақырғы көңіл көтерген екен, ол уақытта мен қайдан білейін. Сол түні оңбай таяқ жедім. Аурухана төсегінен бірақ шықтым. Соққының қатты болғаны сонша есімнен танып қалыппын. Жүйкем де жұқарған, не керек, содан бері аурумын. Қатты ашуланғанда кімнің кім екенін айырып жатпайтын халге түстім. Келіннің бұндай күйіне қай қайын жұрт шыдасын, қыздарыңыз ауыратын болды деп мені төркініме әкеп тастады. Шешем шырылдап жүріп қалаға әкеп қаратты. Жындылар жататын жерде жатып шықты деген сөз ауылда гуілдеп кетіпті. Себебін әркім әр жаққа жүгіртіпті. Күйеуімнің қатыгездігі сол, беті бұлш етпей менің әлсіздігімді желеу етіпті. Ұялы телефонға түсірілген бір бейнені көрем деп есінен танып қалып, ақыры есінен адасты депті. Иә, тойға дайындық кезінде сондай бір жан түршігерлік видеоны көргенім бар. Жол көлік апатынан қайтыс болған бір жамағайын жігіттің мүшеленіп бөлініп қалған денесін мәйітханадан әкетпекші болып барғандардың бірі ұялы телефонына түсіріп алыпты. Абысындарым жапа тармағай көріп жатқан соң, не көріп жатсыңдар деп мен де басымды созып көргенім бар.
Сол жерде сілейіп біраз тұрып қалдым. Жүрегім тоқтап қалған шығар деп ойлағам. Біреуі түртіп, бетіме қарағанда барып есімді әзер жидым. Соны жолдасыма айтқанмын ғой, ал ол жайтты менің ауруыма себеп етіп, елге солай түсіндіріпті. Жә, оның бәрін қойшы, енді емделіп келдім ғой, оның үстіне ортада бала бар ғой деп, өткенді ұмытып, келіндік міндетімді атқарайын десем, күйеуім кергиді. Жылына 2 рет ем қабылдап тұруымның қажеттілігін ауырсын тұрма деп ойлап, оған бола қам жемеуін де анам ескертті. Шешемнің қызын өткізе алмай тұрғандай кейпін көргенде қаным басыма шапты. Өзімді әзер ұстадым. Тағы да жынды деген сөзді естіп, өзімнің де шешемнің де жалын ауыртпайын деп ойладым. Бірақ құлағым тұнып кеткені сонша олардың ары қарай не айтып жатқанын түсіне алмадым. Балам да қасыма келіп, мойныма асылып еркелемейді. Әжесінің бауырына тығылып алған. Жүрегім сыздап кетті. Арада жарты жылдай уақыт өтіп кеткенін байқамаппын ғой. Бәрі бөтен сияқты. Үйде суық, атам да қатқыл, күйеуім де көңілсіз. Тек енемнің екі ортада қысылып отырғаны байқалады. Екі жақ бір тоқтамға келген болды. Мен күйеуімнің жылы қабақ танытпай тұрғанын көрсем де аса мән бермедім. Бір жағынан ұялып тұрған болар деп топшыладым. Осының бәрі соның қызғаншақтығынан болған, өзінің де іші сезіп тұр ғой дегем. Сөйтсем, сенген сүйіктім 6 айдың ішінде басқамен көңіл жарастырып алған сыңайлы. Тұрмысқа шықпаған өзінен үлкен келіншекті жар етуді жоспарлап қойған екен. Баланы шешесіне тастап, өзі әлгі келіншектің үйіне кіріп алмақ болған күйіндеу ұзын құлақтан есіттім. Ауыл әйелдерінің ішінде де неше түрлісі болады ғой. Халіңді сұрап келіп отырып, басқа әңгіме өрбітіп, мұқатып кеткісі келетіндері де кездесті. Солардың бірі жеткізді. Мұны есткен соң қарап қалайын ба, бірінші мән жайды анықтап алмақ болып, енеме айтпақшы болып едім. Орта жолда күйеуім естіп қалып, тағы да ұрыс басталып кетті. Сауығып келіп, қайын жұртымның есігінен қайта енгеніме бір жеті болмай жатып, сөйтіп күйеуіммен ұрсысып тындым. Енді қалғаны жарым-жан етіп, мені үйден қуып шыққанын күтіп отырмақпын ба. Олай болмас деп ажырасуға бел байладым. Қызымды қолыма алып, жаңа өмір бастауға күшімді салып келемін.